ұстарамен тілгендей тілінді, Ресейдің кім екені білінді, Қытайдың кім екені білінді. Тура осы жағдайды біз аңсағалы қай заман? Сол аңсаған заманымыз келе жатыр. Демек, бізге де орай туып келе жатыр. Қандай орай? Қазақстанды шын мәніндегі тәуелсіз, азат, демократиялы елге айналдыратын орай туып келе жатыр. Тоқайдың, Назарбайдың сенген құдайлары Путин мен Ши Цзиньпиннің күні батқан кез, қазақтың азаттық таңы атқан кез болады. Осыны қазақ ұмытпау керек. Енді Қытай туралы бір-екі ауыз сөзді айтайық. Қытай туралы бір таңғажайып екі сөзді айтамын. Біріншісі, Трамп өзінің ұшағында журналистерге сұхбат бергенде бір қызық сөзді айтып қалды. Free up China деді. Бұл ағылшын тілін толық білетін азаматтарға free up China деген, free деген еркіндік, теңдік. Freedom деген еркіндік деген сөз. Free up China дейді. Бұл жердегі up, аң, in дейтін ағылшын тілінің қосымшалары бар, мысалы. Бұл жерде free up деген көтеру. Яғни бір нәрсені жерден көтеру. Free up. Бір нәрсені әкеліп бетке тікелей әкелу. Қытайды азат қылу дейді. Көрдіңіз бе? Қытайды азат қыламыз дейді. Бұл деген сөз, яғни апты бір төменнен жоғарға көтеруді ап дейсіз. Free up деген сөз Қытайды азаттыққа шығару деген сөз. Бұл сөзді енді бұл шалың бұл айтқанда жаңағы өзінің чувствовшылына жазғаннан кейін енді бұны тәпсірлеп бүкіл дүниенің миы ашып кетті. Бірақ Қытай коммунистерінің миы бәрінен бұрын ашып кетті. Ашып кеткен ботқадан жаман ботқа болып кетті Қытайдың миы. Ол деген сөз не? Қытай біріншісі азат ел емес деген сөз. Бұл бір. Екіншісі, Қытай коммунистерінің режимін легитимдігін, яғни заңды режим екендігін, заңды мемлекет екендігін Америка мойындамайды деген сөз. Енді қазір қазақтарға бір қызық орай да, үрей де қатар келіп тұр. Ол Украинаны басы бүтін жой алмайтын Ресей енді құтырған ит құсап бетін артқа бұрады. Ол деген сөз Қазақстан. Ал Тақай ол Қазақстанды Ресейге қосу миссиясын атқарса, оның арманы орындалады. Себебі Тақай фейк тәуелсіз Қазақстан елінің басшысы болып шаршады. Себебі Еуропаға қабағын түйеді. Америка, ой, Серікжанды нақақ соттадыңдар, босат Серікжанды дейді. Мына жақтан Путин, так нельзя дейді. Ана жақтан Қытай, бішің дейді. Тақай сөздің шыны айналасына қарап шаршады. Өзінде ми жоқ, жүректе иман жоқ, бетте ар жоқ. Тақай бүйтіп ел құрғанша болды. Путиннің сасық қолтығына, қолаңса қолтығына тұмсығымды тығып жатайын да сонымен бас аурудан құтылайын деп отырған адам. Себебі ол тәуелсіз мемлекеттің басшысы болатындай сапаға ие адам емес. Жаратушы оны жаратқанда ол ондай қасиетке лайық адам емес. Тақайдың ел алдына шығып, қағазға қарамай бір сөйлеген сөзін көрдіңдер ме? Елдің алдында отырып, Трамп құсап, 1 сағат, 2 сағат, тіпті 3 сағат сөйлеген Тақайды көрдіңдер ме? Қағазға қарамай бірдеңен оқығанын көрдің бе? Мейлі қазақша, мейлі орысша. Жоқ, онда ондай білім жоқ, онда ондай бас жоқ. Еуропа, Американың кез келген басшысы, Тайванның басшысы, Жапонның басшысы, Оңтүстік Кореяның басшысы телеарналарда отырып қарсыластармен сайысқа шыққанда, сөз сайысқа, дебатқа шыққанда сағаттап отырып, сан цифрларын тура борандатып отырып, қарсыласын жеңіп, халқын мойындатып, білімімен, өзінің энергиясымен мойындатып, халықтың разылығын алып билікке келеді. Тақайларыңызда ондай мүмкіндік бар ма? Тақай екі сөздің басын қосып, мейлі орыс тілінде, мейлі қазақ тілінде елдің алдында ашық отырып сөйлегенін көрдіңдер ме? Жоқ. Бәрі алдын ала жазылып алады, алдын ала кейбір қиылады. Мына жақтан экраннан жаңа субтитр шығып отырады, суфілері құлағына сыбырлап айтып отырады. Соны бұл қарыптап, жаңағы кітаби қатып қалған қасаң сөздерді, бірімен бірі тістеспей тұрған сөздерді оқып, бейне жаңағы Google-дің аудармасы сияқты сөзді оқып отырған Тақай. Ол ешқашан
демократиялық елде халықтың қалауы менен билікке келе алмайтын еді. Егер халық оған дауыс беріп, Қазақстанда кеп дегенде 100 жігіт мен президенттікке өтемін деп, тіпті анау Қызылордада күріш егіп жүрген жігіт, Шымкентте базаршылап жүрген жігіт, Өскеменде, Қостанайда мал бағып жүрген жігіт, солар 100-і шығып Тақаймен бәсекеге өтем десе, мен сенемін, Тақай 100-шісі ең артында болатын еді. Себебі ода бір елді басқаратын, бір елдің саяси лидері болатын ешқандай сапа жоқ адам. Ең қорын, ең сорлы, ең бейшарасын қуыршақ ретінде таңдап қойып отырған Ресейдің КГБ-сы ғой бұл. Әңгіме осында жатыр. Енді қызықтың көкесі Америка мен Қытай ортасындағы мынау сауда келісімінің арты не болады? Қытайлар ашық түрде, жариялы түрде Америкаға тізе бүге ме? Өздері бейресми, жарияламай, үндемей, тымпиып отырып Американың тауарларына кедендік салықты бекерлей салғанның арты не болады? Өкілдерін жіберіп алып, біз өкіл жіберген жоқпыз деп, Трампқа Ши Цзиньпин қоңырау соғып алып, жоқ біз қоңырау соқпадық деп айтуының ар жағында не жатыр? Демек, бір қызық оқиғалар болып жатыр. Ендігі үлкен әңгіме Орта Азияның тағдыры не болады? Орта Азияның тағдыры не болады? Орта Азия дегенде көз алдымызға Орта Азияның құрамына кіретін Ауғанстан кіреді. Ауғанстанның ар жағында Оңтүстік Азия елдерінің былай соғының құрап, бір жақ теңізге, бір жақ Ауғанстанға тірелген Пәкістан кіреді. Әскери күш қуаты Үндістаннан 10-20 есеге жуық төмен. Мейлі құрлық армиясы, мейлі теңіз армиясы, мейлі суасты сүңгуір кемесі, мейлі зымыраны болсын, қай жағынан болсын, Үндістаннан әлде қайда төмен. Арасындағы балама қатынас 10-20 есеге дейін деп көрінетін. 20 есеге жуық қуатты Үндістан мен 20 есеге жуық әлсіз Пәкістанның ортасындағы мына дағдарыстың арты дүние жүзінде тағы бір сізбен біз ойламаған бір үлкен өрттің, оттың басталуы болатын сияқты. Үндістан Пәкістанмен 4-5 рет соғысқан соғысының бәрінде де Пәкістанға баратын суды тоспаған еді. Соғысып отырып, Үндістан Пәкістанға су беріп отырды. Себебі халықаралық гуманитарлық ережелерге сай, халықты судан тарылтуға, судан қысып тығырыққа тіреуге болмайды. Үндістан солай істеді. Енді Үндістан суды тоқтатып тастады алдымен. Сонымен Пәкістанның халқы сусыз қалды. Себебі Үндістанның меңгеруіндегі Кашмирде Пәкістанның халқының тұтынатын, егістікке тұтынатын, тағы басқа заводқа, өндіріске тұтынатын суының 90% тұр. Яғни Пәкістанның халқының егін суарып, жер суарып отырған бүкіл суының 90% Үндістанның Кашмирінен келеді. Мына мұқтаждықты қараш, Құдайдың хикметін қараш. Үндістан меңгеріп отырған Кашмирден келеді. Соғысып отырып, өтіп кеткен 60-70 жыл бойында бірде-бір рет судан қыспаған Үндістан алдымен суды тоқтатты. Ана жақтан Пәкістан ойбайлап, о деп жатқан кезде тоспаны жарып жіберді, ашып жіберді. Енді алдыдағы бүкіл Пәкістанның осы көктемде еккен күріші менен бидайы батпақтың астында қалды. Биыл Пәкістанда түйірден түйір алтыннан қымбат болатын болды. Пәкістанның экономикасы онсыз да дефолттық жағдайда. Яғни Пәкістанның экономикасы өлім аузында жатқан экономика. Неге? Қытайдың бір жол бір өңір саясатынан бәленбай қарыз алып, оған Гуадар портын кепілге қойып, артынан қарызды қайтара алмай, Гуадар портын Қытай алып ап, ол жерден Қашқарға баратын үлкен қарқынды темір жол салып, қысқасы Қытай Пәкістанды өзінің бір өлкесіне айналдырып қойған. Енді қызық болғанда Пәкістан алдыда бір денке мың әскерді Кашмирге қарай құрлық армиясына жіберді. Ал Үндістан да Кашмирге қарай армияны жіберді. Енді екі жақ бір-біріне қаратып оқты атты. Үндістанның атқан оғын Пәкістан бізге тимеді дейді. Неге?
Пакистанның Кашмир жағының барлығын Қытайлар қазып тышқанның інінен арман ін қылып тастаған. Тіпті ін қылғандығы соншалық бүкіл сол Пакистанның әскери базаларын Қытай салып беріпті. Яғни Пакистан Қытайдың бір өлкесі. Енді қызық, Тибет жерінде, Ладақ деген районда Үндістан мен Қытай ұстасқанда бір-біріне оқ ата алмап еді. Бірін-бірі кәдімгі таспен, кірпішпен ұрып кәдімгі жұдырықтасқан болатын. Қару атса, қару атпаңдар деген бұйрық бар екі елдің басшылары. Бірақ қолдарында пулеметтер, қарулар тұрып, бір-бірімен жай жұдырықтасқан еді. Енді міне Кашмирде соғыс басталған. Атысып та қойды, бір-біріне қаратып кәдімгідей қару атысу болды. Пәкістан жақ жердің астына Қытай қазып берген үңгірге, бункерге тығылып, бізге зиян келмеді деді. Бірақ Үндістанның мына суды тосып алып бір тарықтырып, суды жіберіп, тасқында қалдыруы бұл Пәкістан үшін үлкен соққы болды. Енді қызық. Үндістанның артында Америка тұрды. Пәкістанның артында Қытай тұрды. Енді Қытай мен Американың бір соғысын жұрттың бәрі ойлады, Тайвань теңізінде болады деп. Сөйтсе Қытайды арамыз екен. Тайваньмен тіке соғысса, Ашық теңізден Американың көмегі тоқтаусыз келеді. Ашық теңізден келе береді. Солтүстігінде Жапонда Американың әскери базасы бар. Оңтүстік Кореяда Американың әскери базасы бар. Филиппиннің өзі, Филиппиннің солтүстігіндегі, Тайваньның оңтүстігі, Филиппиннің солтүстігіндегі әскери портты Америкаға беріп қойды. Америка мен Филиппин бірін-бірі қорғайтын әскери одақтастықты жасады. Америка Корей әскери одақ, Америка Жапон әскери одақ. Енді Жапония, оңтүстік Корей, Америка бірлескен жаңа әскери жаттығулар болды. Тайвань Американың қорғауында. Өстіп отырғанда Үндістан алды да өздерінің алыс қашықтыққа ататын жойғыш зымыранның осыған дейін сатпаған біреусін Филиппинге бере қойды. Филиппиннің Саржартас аралына барып, филиппиндік кемешілерді, балықшыларды кәдімгідей сумен атқылап, кемесін суға шөктіріп, бәленбай адамын өлтіріп, Филиппиннің іргесінде, құрлықтың іргесіне дейін барып, қолдан жасанды жартас аралдар жасап, басында бұны ғылыми зерттейтін, жаңа аспаптарды орнататын жартастар деп артынан өздері ең соңында әуежай салып әскер тұрғызып кеткен Қытайға енді Филиппин Американың қаруымен бір қарсы тұра алады, Үндістанның арзан қаруымен екі қарсы тұра алады. Енді Қытай ар ойлады, бұл арамызда Қытай бер ойлады. Америкамен тіке бетпе-бет келсе, Тайваньның да күші қиын. Тайваньды жаулап алғысы келіп, Жапониядан Американың әскери базасы тіке келеді. Ашық мұхиттан Америка қалаған уақытында әскери көмегін береді. Қытайдың бүкіл шетелмен теңіз арқылы қатынасы тосылғалы тұр. Ең солтүстігі Жапон, Корей, Тайвань, одан Филиппин, одан тек оңтүстікте Вьетнам ғана осы Қытай мен Американың ортасында ойнап отыр. Енді осындай кезде мына Қытайдың арамза жоспары Америкамен бетпе-бет ашық теңізде соғысса, қошқанағы шыдамайтынын біліп, енді мына Кашмирде құрлықта теңізге тұтаспайтын жерде соғыспақ. Және өзі тіке келмей, мына кедей, мынау өрерге иті, сығарға биті жоқ Пәкістанның қолыменен соғыспақ. Пәкістанды 100% Қытай қолдап, анау үндістандық туристерге оқ атқызып отыр. Яғни бұл жолғы үндістандық туристерді бір пакистандық артқы көріністегі исламдық радикалдық террорист топтар арқылы Үндістанның бейбіт туристеріне, саяхатшыларына оқ атқызып, қырып салудың ар жағында Қытай тұр. Қытай Үндістанмен де, Америкамен де, Кашмирде бір айқасқысы келіп отыр. Неге? Соғыс болмаса, Қытайдың халқының назарын басқаға аудара алмайды. Соғыс болмаса, ішкі қайшылықты, ішкі айғай-шуды баса алмайды. Анау зауыттар жабылды. Жылжымайтын мүлік саласы бітті, қирады. Финанс саласы қирады. Зауыттар, өндірістер кетіп жатыр. Міне, кеше бір видео көрдім. Ол видеода қандай? Шанхайдың Пудың порты деген жылан жалағандай болды. Адам жоқ. Пудың, Шанхай Пудың International Airport. Шанхай Пудың халықаралық әуежай. Адам жоқ.
Кеше Үрімшінің әуежайын көрсетіп қойды. Үрімші әуежайы. Адам жоқ. Бір видеода тағы көрдім. Мынау Қытайда құрылған бай әуе компанияның бірі Xingfu Airlines болатын. Бұл Xingfu Airlines Бақыт Airlines. Енді қызық. Ана Airlines компаниясының кәдімгі ұшақ жүргізушісі, ол деген сөз, ол бәлем бай жыл оқиды. Жаттығады, әскери тәрбие көреді. Сол 4 жыл айлық ала алмай жұмыс жоқ, міне жұмыссыз жүргеніме 4 жыл дейді. Неге? Әуе компания 99% ұшақ тоқтаған, тек 1-2 ұшақ анда-санда ұшады. Күніне бәлем мәрте ұшу жоқ. Бір аптеде бір рет ана қаладан мына қалаға ұшады. Ана ұшақ жүргізушісі, ұшқыш жұмыссыз жүр. Сол кеше видео жариялап ашыққа шықты. Жұрттың бәрі білетін ұшақ жүргізетін жігіт енді тамақтасып кетіпті, тамақ жеткізетін мен айналысып кетіпті деп жұрт шулап жүр ғой. Сол жігіт менмін дейді. Неге дейді? Айлық жоқ, емделу жоқ, басқа да тұрмыстық игіліктер жоқ. Бала шағаны қалай асырау керек? Міне тамақтасып кеттік дейді. Қызық. Қазір бұл әуе компанияның 60%-да 70%-ға жуық ана стюардесселері, мына әуеде ұшып жүріп, елге сусын құйып тамақ әкелетін ана бикештері, әуе бикештері жұмыссыз қалған. Олар көшеде кәдімгідей Қытайдың ана көшеде тұра қалып бір арбаны сүйретіп жүріп, көшеде отырып Қытайдың неше түрлі тамақтарын сата береді. Міне енді мысал біз өз басымыз өмір бойы көшеде сатып тұрған тамақтан жемейміз. Бір қалыпты таза ресторанға, кафеге кіріп тамақ ішеді ғой, мына қалыпты ес-ақыл тұрса. Қытайда бәрібір қытайлар тоқтай қалады да, ана көшеде мынандай сүйреген арбада ол қолын жуды ма, пішқырды ма, мұрнын қайда лақтырып жатыр. Қарамайды, ана ыдысты неге жуып жатыр. Ананы сол көшеде арбаның үстінде жасаған жаңа кеспесі ма, пелмен ма, бір шішпіш бақа шайын қуырмашы ма, әгі сол көшеде ана қуырып шыжылдатып майға білеп анаған бер жақ деп ана майға 2 қуырылған шошқаның етін жедім деп тоқайып айтады ғой. Соқсап ана бүйтіп атырып жейді да, аузы мұрнына тығып отыр. Қытайлар ана тамақты тез жеп көмек ойлап, аузы толған тамақ болып хаусыдықың десе, ана тамақ жасаушыға да айтқан мадағы өзі де рахаттанып отырған сияқты. Сол қытайлардың тамақ жегенін көрсең өзің құсқың келіп кетеді. Өзі бір жерге барып бүйтіп Қытайлар тамақшы болып тойып қалып, бұл ішпей қойыншы деп бүйтіп кетіп қалсын да. Міне енді қазір Қытайда бүкіл сол ең мықты деген пара бер бәлен жыл оқып жүріп стюардессе болады, ана әуе бикештері болады, ұшақта тамақ таситын. Соларға дейін көшеде қызметкер болып кеткен, көшеде арба сүйреп тамақ сатып кеткен, қоқсық теріп кеткен. Қытайда қоқсық теру де үлкен кәсіп. Елдің тастаған бөтелкесін, анау-мынауын, қоқыр-қоқысын, қағаз жәшігін теріп, соны келелеп апарып өткізіп ақша табады. Енді жаңағы ұшақ жүргізетін ұшқыштың өзі жаңағындай болып кеткен. Қытайда дағдарыс күшейіп жатыр. Сөздің шыны керек. Құдай енді күнәға жазбасын. Мынау әлеуметтік желіде, Twitterде, сосын мына шетелдегі демократ Қытайлардың ағылшын және қытай тілді жазбаларында Қытайда болып жатқан дағдарыстарды жазған ақпараттарды, видеоларды көрген сайын рақаттанып тұрып қыбым қан, Аллаға қайта рахмет айтып, Аллаху әкбар деп